Баршаңызға қайырлы күн, достар! Сіздермен Мариям. Бүгін сіздермен бірге минералды судан қамыр илеу жолын көрсететін боламын. Ол үшін бізге минералды су, жұмыртқа, тұз, ұн қажет болады. Алдымен жұмыртқамызды саламыз. Жарты шай қасық тұзымызды саламыз. Және де бір стақан минералды суымызды құямыз. Електен өткізілген ұнымызды салып, қасықпен араластырамыз. Кейін қолмен ақырындап қамырымызды илей бастаймыз. 10-15 минутқа тындырып қоямыз. Қамырымызды қайталап илейміз. Қамырымызды целлофанға салып, тоңазытқышқа 30 немесе 1 сағатқа салып қоямыз. Міне, қамырымыз дайын болды. Келесі видеода көріскенше.